Армыстар құрмет көрермен қауым, эфирде ашығын айтайық хабары. Түркия еліне Ақмола облысынан көмекке барған төтенше жағдай департаментінің 18 қызметкері күні кеше ғана туған жерге келіп, өз отбасылары жақын туыстарымен қауышты. Бүгінгі хабарымызға Түркияда болған зілзаланың зардаптарын жою, адамдарды құтқару мақсатында Ақмола облысынан барған Көкшетау қаласының нөмірі 4-ші құтқару бөлімшесінің бастығы Рүстем Өмірбаевты шақырып отырмыз. Назарларыңыз бізде болсын. Рүстем Достиярұлы, біздің студиямызға қош келдіңіз. Қош келдік. Зілзалада орын алған Түркия жеріне барған кезде сіздер бірден жұмысқа кірісіңіздер ме? Иә, біз осыннан ұшып барып, сонда тоқтаған ұшып барғаннан кейін апат болған жерге, бірден апат жер болған жерге апарып, сол жерде жұмысымызды бірден бастадық. Сіздер қай қалада болдыңыздар? Біз Газиантеп деген қалада болдық. Бізді бәрімізді бөліп-бөліп нерге бөлік-бөлік 6 адамнан 7 адамнан бөліп сол әр үйге бөліп жұмысқа кірістік. Барсымен. Енді қиран астынан қанша адамды не болмаса жаңағы мәйіт тауып шықтыңыздар. Бұл туралы не айтасыз? Біз екінші күні жер сілкініс болғаннан кейін екінші күні бардық. Бізде тек қана мәйіт іздейтін болдық. Тірі адам болған жоқ біздің үйді. Бөлшектелінген үйді астынан алып шығатын кезде мәйіттерді қарадық. Мәйіттерде көбінесе әртүрлі адамдар, ересек адамдар да болды, әйел адамдар, балалар да болды. Соларды іздеп-іздеп алып шықтық соның бәрін. Өзіміздің жұмыстан апарған құтқару құралдармен сөйтіп жұмыс істедік. Енді ол жерде жұмыс істеу өте ауыр. Жақынын жоғалтқан, бір сәтте барынан айырылған адамдар ғой. Өте жағдай ауыр. Алғаш барғанда қандай әсерде болдыңыздар? Енді өзімізді біртүрлі сезіндік, иә. Кішкене. Бірақ сонда да жұмыс істеу керек болды. Жұмысқа кірісіп, өзімізге не қойып, сезініп, иә, мақсат қойып, сол тезіректі тауып берейік мәйіттерді. Өзі отбастарына, өзінің туыстарына мәйіттерді тауып берейік деген мақсат болды. Сөйтіп жұмысты тоқтатпай 24 сағат бойы жұмыс істедік. Енді ондай кезде шаршауды ұмытып, ұйқы, тамақ барлығы да жайымен қалады ғой. Күніне неше сағат жұмыс істедіңіздер? Басында күніне 24 сағат жұмыс істедік. Содан кейін, үш күннен кейін нетіп, үш бригада жасап, бөлік-бөлік, сосын 4 сағаттан демалатын болып, 16 сағаттан жұмыс істейтін болдық сосын. Енді қираған үйлерді қопару жұмыстарын жергілікті, яғни Түркия елінің мамандары әлі де жалғастырып жатыр ма сонда? Біз артқа шығасыңдар, үйге қайтасыңдар деген кезде оларды іздестіру тоқтатамыз деп айтқан. Сөйтіп біз. Ондағы себеп, өйткені адамдарды үйлердің бәрін тазартып, бәрін қарап шыққанбыз. Түгелдей. Болмаған, таба алмағаннан кейін, иә? Болды, жұмысты бітіргеннен кейін. Енді Түркия еліне тек Қазақстан ғана барған жоқ қой, басқа да шетелден иә құтқарушылар барды. Ең соңғы жаңа құтқарушылар кімдер? Сіздер шықтыңыздар ғой Қазақстан? Иә, Түркия елінен ең соңғы қалған біз артқа келетін. Біздің алдымызда бәрі құтқарушылар әр мемлекеттен өздері үйлеріне ұшып кеткен. Біз соңғы келгенбіз. Енді Түркия халқының жаңа қазақстандықтарға, ондағы жаңа сіздер барған құтқарушыларға деген өздерінің қалай айтсам ризашылығы не болмаса қарым қатынас қалай болды? Қарым қатынас жақсы болды бізбен. Рахметін айтып жатыр Түркия елінің азаматтары, адамдары. Біз қолымыздан келген бәрін істедік, еңбек еттік, бар күшімізді салдық енді шын айтсам.
Şarşamaska karamay, eştenge karamay. Şimdi kutkaru barısında kanday kedergiler boldu? Teknika jetispeyen turalı aytıldı o, misal teledidarlardan. Şimdi o aur aur üydün kıyrandıları, onu da misal alıp çıkıp üçin, ya orındarın kozgau üçin teknika kajet pe? Teknika kajet boldu ya. Bizge kran gerek bolsa, biz sürap jattık. Ne boldu bizde? Переводчик болду жигит. Түркия элинен. Кран керек болсо кран акеп берди. Экскаватор керек болсо экскаватор керек болду. Техника жагынан не болгон жок. Маселе болгон жок. Маселе болгон жок, ия. Только сол жумуш иштейтин, эмгек ететин жек гана сол жумуш күчү. Жумуш болду, ия. Жумуш күчү кажет болду, ия. Энди ал кезде ал жерде тек гана куткаруучулар гана жумуш иштейт го, ия. Жай карапайым адамдар барып көмөк колун созамбыз десе, аларга уруксат этилди ме? Ал аумакка барууга болот ме? Ол жерде волонтёр дейли го. Эркектер, ия. Алар болду, бирок алар сондай куткаруу жумуштарына енгизилген жок. Өйткөнү аларда курал жок, бастарына кетин касканы, спец одежда деген ондай керек нерсе, ондай да жумуш иштейтин кезде. Ондай нәрсе бәрінде жоқ қой. Бізде сол бәрі дайын болды. Өзімізді өзімізбен бірге алып барғанбыз. Енді құтқарушы иттердің көмегі туралы айта тұрсаңыз, қазақстандық жаңа иттердің көмегі туралы да теледидардан көріп бақылап отырдық қой біз. Иттер жұмыс істеді ғой аумақта. Барды, бізден барды. Бір кинолог итпен Аксель деген ит жұмыс жасады. Зестру жасады. Зестру жасағанда сол көмегі тиді енді. Көмегі тиді. Енді Түркия еліне Ақмола облысынан қанша құтқарушы жіберілді? Барлығы бірдей аман есен туған елге келді ғой. Иә, біз Ақмола облысы бойынша 18 адам шығып бардық. Аман есен бәрі түгел оралды еліне. Бәрі де жақсы жұмыс істедік. Ешкім бұлай қарап отырған жоқ. Ешкім қорқам деген жағдайы, жүрегім ауырады деген жағдай болған жоқ. Бәрі білектерін түріп, бәрі көмек жасап қарап тұрған жоқ біз қайсымыз. Еңбек еттік адал. Жаңағы зілзала болғаннан кейін бір екі күннен кейін тағы да ол жерде жер сілкінді ғой. Жер сілкінісі, иә, сезілді. Кейбіреулеріміз шаршағандықтан оны сезген жоқпыз. Кейбіреулері арамыздағы жігіттер сезіп, сол таңертең тұрғаннан кейін демалып тұрғаннан кейін айтылды, жер сілкініс болды, 5 балдай. Сондай. Сіздерді қайда орналастырды? Бізді кілем фабрикасына орналастырды. Сол жердегі ішіндегі адамдар бізге жақсы қарап, тамағымызды уақытылы беріп, төсегімізді беріп, іші тазалығы бәрі сақталып, жуынатын жері бәрі жақсы болды. Оған рахмет айтамын, иә. Түркия елінің есіне. Енді өз өмірлеріңізді қатерге тігіп, қауіпті аумақта жұмыс істедіңіздер. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Түркияға барған құтқарушылардың мемлекеттік наградаға ұсынылатындығын мәлімдеді. Енді мұндай марапат болашақта құтқарушы боламын деген жастарға үлкен үлгі өнеге ғой. Баған не дейсіз? Құтқарушы боламын деген азаматтарға енді болады ғой. Ол жақсы нәрсе, үлгі. Өйткені апат деген ол тілсіз апат дейді ғой, әртүрлі апаттар бол. Соны жұмыс істей білетін азаматтар болса, білекті азаматтар болса, келсе үйретеміз, көрсетеміз, атсалысамыз ғой. Жалпы құтқарушылар жеткілікті ме бізде? Құтқарушылар бізде Көкшетау Ақмола облысы бойынша жедел құтқару жасағында 60 адам жұмыс істейміз. Бізде қазір бәрі жеткілікті, техникамыз бәрі бар, жұмыс істеп жатыр. Сосын құтқару құралдары бәрі бар. Жігіттер қазір, жас жігіттер келгендер оқытылып жатыр. Құралдарды да бәрін біліп, үйреніп, соны оқып, бәрін дайындалып жатыр. Келешекте жақсы маман, жақсы құтқарушылар болады деп нетеміз, сенеміз. Енді сіздерді қалай іріктеді? Мысалы, Түркия еліне кім барады? Түркия еліне баратын көбінесе кімде загранпаспорты барлар. Дайын. Иә, қолдарында загранпаспорты барлар.
соларды гана тек гана болатын адамдарды алып арамыздан. Әйтпесе бәрі көбісі барғысы келіп көмектескісі келіп отыр. Ешкім қашпайды, ешкім нетпейді. Қазақстанда оның ішінде Ақмола облысында енді су тасқынының алдын алу, көктайғақ, яғни жылдағы маусымдық қауіп-қатерлер бар. Сіздерге әзір демалыс берілген шығар, жұмысқа қашан орналастыңыз? Иә, бізге міне департаменттің басшысы сол бізге бір жұма демалыс берді. Сол бір жұма демалыстан кейін ары қартай жұмысымызды жалғастырамыз. Алдымызда көп жұмыстар күтіп отыр. Су тасқыны деген бар, сосын қар еритін уақыты бар сол мезгілі. Соған дайындаламыз Алла жазса. Қайықтарымызды, моторларымызды соның бәрін дайындап келесі жұмысымызға кірісеміз. Сіздерді Қазақстанға келгеннен кейін кімдер қарсы алды? Астанаға ұшып келген кезде министр Ильин өзі әрқайсымыздың қолымыздан ұстап рахметін айтып сөйтіп қарсы алып жатыр бәрі. Оған бәріміз риза болып қалдық, көңіліміз нетіп. Сосын туған Көкшетау қаласына келдіңіз? Көкшетауға туған елге Көкшетауға келгеннен кейін департамент начальнигі қарсы алып, жылы қарсы алып, сөз айтып, тілек айтып, сосын туысқандарымыз келіп, өзі бауырларымыз арамызға қосылып жатырмыз, қуаныштымыз. Енді өзіңіздің алып қосарыңыз бар ма? Біздің көрермендерімізге, тұрғындарға не айтасыз? Енді айтатынды көп ондай нем жоқ. Апат болмасын деймін. Көп ең бастысы апаттар болмасын. Тек қана отанымыз тыныш болып, бәріміз аман болайық. Сол. Жақсы, рахмет. Рустем Достиярұлы, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап берген үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Еңбектеріңізге табыс тілейміз. Аман сау болыңыз. Құрметті көрермен қауым, осымен Ашығын айтайық хабар аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.